1990 жылдардың ортасы. Түнгі сағат 3. Қала тұрғындары зере құты қашқандай есік-терезені қымтап жауып алады. Неге? Себебі дәл осы сәтте көшеге Ирактың ең қорқынышты елесі шығатын еді. Егер түнгі көшеден қымбат спорткардың гуілін естісең, онда қаш. Егер сол көлік сенің үйіңнің алдында тоқтаса, онда Құдайға жалбарын. Себебі бұл көліктің рөлінде заңда, моральда, тіпті өз әкесі де тоқтата алмайтын психопат отыр еді. Әлем тарихында диктаторлар аз болған жоқ, бірақ олардың ішінде өз баласын жауыздықтың машинасына айналдырғандар саусақпен санарлық еді. Диктатор Саддам Хусейн Иракты 24 жыл бойы қорқынышта ұстаса, оның үлкен ұлы Удей Хусейн осы диктатураның ең ессіз, ең сұмдық жүзіне айналды. Ол үшін адам өмірі кез келген сәтте сындыра салатын ойыншық еді. Ол өзіне ұнаған кез келген әйелді көшеден ұрлап кете алатын. Ол спортшыларды жеңіліс үшін азаптап ғимараттарды өртеп, миллиондарды көз алдында талан-таражыға салды. Бірақ ең қорқыныштысы, оған бұл үшін ешкім, тіпті өз әкесі де ештеңе істей алмайтын. Саддам Хусейн өзіне төнген қауіптерден қорқып, ұлын да абсолютті бақылауда ұстауға тырысты. Бірақ Удей бірте-бірте шектен шығып, әкесінің өзіне саяси қауіп төндіре бастады. Дәл осы кезде осы драмаға тағы бір адам қосылады. Шынайы өмірде Удейге айнымай ұқсайтын бейшара азамат Латиф Яхия. Психопат принц оны күштеп хирургиялық оталар арқылы өзінің егізіне, яғни қастандықтардан қорғайтын тірі кепілге айналдырады. Бір адамның ессіздігі екінші адамның өмірін тозаққа айналдырған сұмдық жүйе осылай басталды. Абсолюттік билік, ақша және жазасыздық адамның санасын қалай улайды? Саддамның сүйікті ұлы қалайша халықтың онымен қоса өз отбасының қорқынышына айналды? Және бұл диктаторлық режимнің соңы неге сонша қанды болды? Бүгін біз Саддам Хусейннің ессіз ұлы Удей Хусейн жайлы шындықты ақтарамыз. Арнаға жазылып, пікір қалдырып, лайк басып кет. Ал біз бастаймыз. Адам психопат болып туа ма, әлде оны ортасы солай қалыптастыра ма? Удей Хусейннің жағдайында екі факторда бетпе-бет келді. 1964 жылы дүниеге келген Удей кішкентай кезінен бері мейірім мен махаббатты емес, тек күш пен үрейді көріп өсті. Оның әкесі Саддам Иракты қанды репрессиялар арқылы басқарған диктатор еді. Саддам ұлдарын тиранның заңымен тәрбиеледі. Удей бұрышта отырып ойыншық ойнайтын жаста әкесінің жауларын қалай азаптап, қалай жазалайтынын өз көзімен көріп өсті. Бала кезден қан мен көз жасын көріп өскен бала үшін адам өмірінің құны мүлдем жойылды. Жасы өскен сайын Удейдің ессіздігі де масштаб ала бастады. Бағдат университетінің инженерлік факультетін бітірген ол өзін заңнан жоғары сезінді. Егер ол көшеде біреудің қымбат көлігін ұнатып қалса, тартып алатын. Егер біреудің әйелі немесе қызы ұнаса, сарайына күштеп алдыртатын. Оның Багдадтағы сарайы заманауи заңсыздықтың ордасына айналды. Ол жақта ол экзотикалық жолбарыстар мен арыстандарды ұстайтын. Ирактың беделді азаматтары мен шенеуніктері Удейдің бір ауыз сөзінен өмірлерімен қоштасудан қорқатын. Бірақ 1988 жылы Удейдің өз сенімділігі мен құтырғандығы тіпті Саддам Хусейннің өзінің шыдамын тауысты. Бұл оқиға Бағдаттың бүкіл элитасын шошытты. Египет президенті Хосни Мүбарактың құрметіне ұйымдастырылған салтанатты кеште Удей мас күйінде әкесінің ең жақын қызметшісі әрі жеке оққағары Камел Хана Гегионы жұрттың көзінше атып өлтіреді.
Камел хана жай ғана қызметші емес еді. Ол Саддамның ең құпия тапсырмаларын орындайтын, тіпті Саддамға екінші әйелін тауып берген оң қолы болатын. Удей оны әкесіне тым жақын болғаны үшін және отбасылық беделіне нұқсан келтірді деп жек көретін. Яғни оның әкесіне анасының орнына екінші әйел тауып бергені үшін. Кеш өтіп жатқан жерде оңдаған шетелдік қонақтардың көзінше Удей электрлік сойылмен және тапаншамен Камелді бауыздап тастайды. Бұл Саддам Хусейннің бетінен соғылған үлкен соққы еді. Әлемдік аренада өзін әділ етіп көрсеткісі келген Саддам қатты ашуланды. Саддам өзінің ұлын дереу тұтқындап, оны өлім жазасына кесетінін мәлімдейді және оны түрмеге қамайды. Бірақ оның түрмесі қараңғы әрі қорқынышты болды деп айтылғанымен бәріміз білеміз ол қараңғы әрі қорқынышты түрменің қандай болатынын. Оның отырған түрмесі кейбір бай адамдардың үйінен кем түспейтін. Бірақ бұл түрмеде де ол ұзақ отырмады. Әкесінің берген жазасы ұзаққа созылмады. Ирактың беделді тайпа ақсақалдары мен Саддамның отбасы өтініш жасаған соң, арада небәрі бірнеше ай өткенде Саддам ұлын кешіріп, түрмеден босатады. Оған берілген жалғыз жаза Швейцарияға жер аударылу еді. Бірақ ол жақта да Удей тыныш жүрмей, төбелес шығарып, Женевадан да қуылады. Түрмеден шыққан Удей, бұдан бұлай маған бәрі рұқсат деген қорытынды жасайды. Оның ессіздігі енді халықаралық аренаға шығуға дайын еді. Ирак-Иран соғысы жүріп жатқан 1980 жылдардың аяғы. Ирак армиясының жас офицері Латиф Яхия өзінің қарапайым өмірін сүріп жатқан еді. Ол өзінің мектепте оқып жүргенде ақ Саддамның ұлы Удейге аумай ұқсайтынын білетін. Бірақ бұл ұқсастық оның өмірін тозаққа айналдырады деп ешқашан ойламаған еді. 1987 жылы Латифті кенеттен президент сарайына шақыртады. Оның алдында Удей Хусейннің өзі отыр еді. Удей оған тікелей талап қояды. Сен бұдан былай Ирактың принцінің егізі боласың. Менің орныма қауіпті жиындарға, шерулерге барасың, дейді. Латиф бас тартқысы келгенде, оны бірден зынданға жауып, отбасын жойып жіберетінін айтып қорқытады. Екі таңдау бар еді. Не өлу, не Удейдің көлеңкесіне айналу. Латиф келісуге мәжбүр болды. Бірақ Удейге оның ұқсастығы жетпейді. Удей өзінің көшірмесінің мінсіз болғанын қалады. Латифке бірнеше пластикалық ота жасалады. Оның тістерін Удейдікіне ұқсатып аралайды. Мұрнын өзгертеді. Ол айлап Удейдің дауысын, жүріс-тұрысын және күлкісін қайталап жаттығады. Оған тіпті Удей сияқты сигара шегуді және оның қатыгез мінезін көрсетуді үйретеді. Арада бірнеше ай өткенде Латиф Яхия есімді адам жойылды. Оның орнында Ирактың ең қорқынышты адамының тірі клоны пайда болды. Латифтің басты функциясы не еді? Ол Удейге бағытталған оқтарды қағып алатын тірі щит болатын. Удей өзі баруға қорыққан қауіпті аймақтарға, майдан шебіне немесе жаулары көп жиналған орындарға Латифті жіберетін. Латиф Удейдің киімін киіп, оның сағатын тағып, халыққа қол бұлғап тұрғанда, нағыз Удей қауіпсіз жерде қыздармен көңіл көтеріп жататын. Латиф бұл жылдары Удейге жасалған бірнеше қастандықтан аман қалды. Ол өз көзімен Удейдің қандай сұмдық қылмыстар жасайтынын, адамдарды қалай азаптайтынын көріп, іштей өзін өзі жеп бітірді. Бірақ бұл тозақ өмір мәңгі өмір сүре алмайтын еді. 1990 жылдардың басында Парсы шығанағындағы соғыс кезіндегі хаосты пайдаланып, Латиф Яхия өмір мен өлім арасындағы қауіпті шешім қабылдайды. Ол Ирактан Европаға қашып шығады. Кейіннен өзінің көрген тозағы туралы «Шайтанның егізі» атты автобиографиялық кітап жазып, Ирак режимінің ішкі қараңғы құпияларын бүкіл әлемге жария етті.
Бұл кітап әлемді шошытты. Себебі адамдар Иракты басқарып отырған диктатордың ұлының қаншалықты психопат екенін алғаш рет іштен білді. Латиф қашып шықты, бірақ Бағдадта қалған Удайдың ессіздігі тоқтамады. Енді ол өз агрессиясын спортшылар мен халыққа бағыттады. Ирактың 1980-1990 жылдары бірде-бір ұйым, бірде-бір федерация Удайдың бақылауынан тыс қала алмайтын еді. 1984 жылы ол Ирактың ұлттық олимпиада комитеті мен футбол федерациясының басшысы болып тағайындалды. Ол үшін спорт мемлекеттік бедел мен өзінің амбициясын қандырудың құралы еді. Удай спортты жеңіс немесе өлім деген жалғыз ережемен түсінді. Оның ойынша, Ирак спортшылары жеңілсе, бұл жай ғана спорттық сәтсіздік емес, оның жеке беделіне соғылған соққы, яғни отанға жасалған сатқындық еді. Егер Ирак футбол құрамасы жеңілсе немесе тең түссе, олар үшін ойыннан кейін нағыз тозақ басталатын. Матч аяқталған бойда ойыншыларды киім ауыстыратын бөлмеден бірден Олимпиада комитетінің астындағы жеке түрмеге алып кететін. Удай жеңілген футболшыларды бетоннан жасалған ауыр доппен жаттығу жасауға мәжбүрлейтін. Кейде ойыншылардың табанынан соққы беріп, табандары ісіп кеткенше таяқпен ұратын. Бұл келесі жолы допты дәл тебуге мотивация деп есептелді. Бұл жай ғана қалалық аңыз немесе қауесет емес еді. 2003 жылы Ирак режимі құлағаннан кейін халықаралық адам құқықтары ұйымдары мен Human Rights Watch Ирак Олимпиада комитетінің ғимаратын тексеріп, сұмдық айғақтар тапты. Ғимараттың подвалынан спортшыларды жазалауға арналған азаптау құралдары табылды. 1997 жылы Ирак құрамасы әлем чемпионатына өте алмай қалғанда, Удай бүкіл команданың басын тақырлап қырғызып, оларды лас кәріз суына шомылуға мәжбүрлеген. Ал кейбір спортшыларға жаза ретінде темір торда апталап ұстаған. Удай өзін Ирактың болашақ билеушісі Саддам Хусейннің заңды мұрагері деп санады. Ол спортты да, медианы да, экономиканы да басып алды. Бірақ абсолюттік бақылау мен ессіздік өз шыңына жеткенде, оның өзіне үлкен қастандық дайындалып жатқан еді. 1996 жылдың желтоқсаны Бағдад көшесінде Удайдың сәнді Порше көлігіне автоматтан оқ жаудырылады. Бұл соққы Удайдың өмірін екіге бөлді. Психопат принц бұл қастандықтан аман қалды ма, әлде о дүниеге тозаққа аттанды ма? Және бұл оқиға оның мінезін қалай одан әрі құбыжыққа айналдырды. 1996 жылдың 12 желтоқсаны Бағдаттың ең элиталық Мансур ауданы. Удай Хусейн өзінің жасыл түсті сәнді Порше көлігімен оққа қарсыз жалғыз өзі келе жатқан еді. Ол өзін соншалықты жазасыз әрі заңнан жоғары сезінгені сонша, қалада ешкім оған тиюсіге батпайды деп сенді. Бірақ бұл кеш оның өмірін тас-талқан етті. Кенеттен жолды бөгде көлік бөгеп, автоматтардан жауған оқ Поршенің тас-талқанын шығарады. Белгісіз мергендер көлікке 50-ден астам оқ жаудырады. Оның 8-і Удайдың денесіне дәл тиді. Оқтар оның омыртқасын, аяғын және ішкі ағзаларын бөлшектеп тастаған еді. Президент өз хирургтарын жібереді. Олар Удайдың өмірін сақтап қалу үшін бірнеше тәулік бойы операция жасайды. Ол тірі қалды. Бұл нағыз медициналық керемет еді. Бірақ оқтардың бірі омыртқада қалып қойғандықтан оны алып тастау мүмкін болмады. Отадан кейін Удай өмір бойы ақсақ болып, таяққа таңылды. Ирактың ең оттай лаулаған ессіз принці енді өз аяғымен дұрыс жүре алмайтын мүгедекке айналды. Тіпті кейбіреуі оны осы оқиғадан кейін импотент болды деп айтатын. Бұл қастандық Удайдың денсаулығын ғана емес, онымен қоса оның саяси болашағының тас-талқанын шығарды. Саддам Хусейн мүгедек, мінезі одан әрі тұрақсыз болып кеткен ұлына ел билігін тапсыра алмайтынын түсінді. Осылайша Саддамның екінші ұлы сабырлы, тұйық, бірақ қатыгездігі кем түспейтін Кусай Хусейн таққа басты мұрагер болып шыға келді.
Кусайға арнайы қызметтер мен армияның бақылауы берілді. Бұл Удайдың амбициясына соғылған ең ауыр психологиялық соққы болды. Биліктен және денсаулығынан айырылған Удай жараланған жыртқыштан бетер құтырды. Ол өзін ақшамен, сән-салтанатпен және жаңа азаптаулармен жұбатқысы келді. Ол Иракқа контрабандамен кіретін миллиондаған долларлық алкоголь мен тауарларды бақылауға алып, Бағдадты өз хаосына батырды. Бірақ ол Ирак диктатурасының да, оның өзінің де соңғы сағаттары соғылып жатқанын білмеді. 2003 жылдың наурызы ақш пен одақтас әскерлері Иракқа басып кірді. Саддам Хусейннің 24 жыл бойы халықты үрейде ұстаған диктаторлық режимі бірнеше аптаның ішінде картадан жойылды. Иракты заңсыз басқарып, шексіз байлыққа батқан Удай мен оның інісі Кусай енді Бағдадтағы сарайларында емес, ел ішінде қашып пісіп жүрген сатқындарға айналды. ақш армиясы Ирак режимінің ең басты тұлғаларын іздеп, олардың бастарына 15 миллион доллар сыйақы тағайындайды. 22 шілде Ирактың солтүстігіндегі Мосул қаласы жергілікті тұрғындардың бірі 15 миллион доллар сыйақы үшін ағайындылардың жасырынып жатқан орнын америкалықтарға сатып кетеді. Бұл екі қабатты сәнді үйді ақштың 101-ші әуе десанттық дивизиясы мен Дельта Форс арнайы жасағы қоршауға алды. Америкалықтар оларға берілуді талап етті. Бірақ Удай мен Кусай соңына дейін шайқасуды таңдады. 4 сағатқа созылған ауыр атыс өтті. Үйге пулеметтерден, гранатометтерден оқ жаудырылып, тіпті вертолеттерден ракеталар атылды. Тек үй ортасынан ойылып, отқа оранғанда ғана атыс тоқтады. Ғимаратқа кірген америкалық сарбаздар Удай мен Кусайдың, сонымен қатар Кусайдың 14 жасар ұлы Мустафаның денесін тапты. Осылайша Удай атты психопаттың тарихы аяқталды. Видео ұнаса лайк басып, пікір қалдырып, каналға тіркеліп кет. Қолдауларыңызға рахмет. Сау, саламат.